Ресейден арзан көлігі келгендердің арасында құжаты дұрыс болмай әлекке түскендер көп. Тіпті 2 жылдан кейін Ресейден іздеуші келіп, кейбір темір тұлпарды Қазақстандағы иесінен тартып алған. Дәл осылай қулығына құрық болмайтын алаяқтар түрлі құйтырқылық жасап, қанша адамды сан соқтырды. Талғат Бек Абдығожа тарқатады. Қуаныш Қарсыбай 2016 жылы көлік іздеп көңілінен шыққан темір тұлпарды Талдықорғаннан табады. Сөйтіп пәленбай мың ақшасын төлеп сатып алады. Еш қиындықсыз құжаттарын рәсімдейді. Сол кездегі иесі қымбат көлікті бір жыл бұрын Ресей азаматынан алғанын айтқан. Қуаныш бұл көлікпен алаңсыз 3 жыл жүрді, кейін оны ұрланған көлік ретінде іздеуде тұр деп полиция тәркілеген. Жедел тоқтатып, жедел топты шақырды. Мен әрине көлігімді беріп қойып қарап тұрам ба? Олардың қолында ешқандай дәлел жоқ. Бір көлікке іздеу жарияланғандығы туралы құжаттың көшірмесін көрсетеді, болды. Ақыры эвакуатор шақырып, көлігімді алып кетті. Сөйтсем, менің мініп жүрген көлігім Ресейде іздеуде тұрған екен. Ешқандай соттың шешімінсіз көлігімді біреуге беріп жіберді. Мұндай жағдай кейінгі кезде мүлде көбейген. Әсіресе Еуразиялық экономикалық одақ аясында көліктердің еркін қозғалысына рұқсат берілгеннен кейін алаяқтар түрлі қулық шығара бастаған. Российская Федерация покупается автомобиль. Мәселен, Ресейде автокөлікті уақытша немесе жалған заңды тұлғаға рәсімдей. Көбіне лизинг немесе несиеге алады. Алғашқы 2 айда қарызды уақытылы қайтарып отырады. Кейін жаңа көлікті шекараның арғы жағына өткізеді. Мәселен, Қазақстанға делік. Ол жақта көліктің заңдылығын тексергенде бәрі дұрыс. Сосын олар өздеріне рәсімдеп алады. Ал алаяқ Ресейдегі лизингті төлемей қояды. Банк көлікті тартып алайын десе жоқ. Сосын іздеу жариялайды. Нәтижесінде алаяқтықпен келген көліктің соңғы иесі қуаныштың күйін кешеді. Яғни тірнектеп жиған ақшасын алған темір тұлпардан бірақ күнде айырылуы мүмкін. Қазақстанда тіркелмеген, яғни ресейлік нөмірмен жүрген көліктерге қатысты да түрлі алаяқтық бар. Көбінде көліктің заңды иесі екенін растайтын құжат жоқ, тек сақтандыру полисімен жүргізеді. Егер ресейдегі иесі көлігім жоғалды деп арыз жазса, кез келген уақытта тартып алуға құқығы бар. У нас зачастую автовладельцы покупают автомашины только на основании страхового полиса. Біздің азаматтар көлікті тек сақтандыру полисмен ғана сатып алып сонымен жүр. Бірақ түрлі жағдай бар. Жол апаты, сақтандыру полисінен төлем алу немесе көлік белгілі бір себептермен айыппұл тұрағына қамалса, оны иесінен басқа ешкім шығарып ала алмайды. Сақтандыру полисмен машинаны алып кетуге болмайды. Сондықтан әрбір адам осындай жағдайларды ойлап, мұның заңды, заңсыз екенін анықтап алған абзал. Екі ел арасында жүріп талайды сан соқтырған алаяқтардың жолын кесудің жалғыз амалы ортақ база құру дейді сарапшылар. Онда қазіргідей іздеу жарияланған көліктер ғана емес, банкте кепілдікте тұрған немесе сатуға тыйым салынған темір тұлпар туралы ақпарат енгізілуі тиіс. Ол қос елдің мемлекеттік органдарына қол жетімді болуы керек. Талғатбек Абдықожа, Дана Нұржан, Асхат Қарақойшиев, хабар 24.